Исмайыл, бірінші Д сынып оқушысы. Мағжан Жұмабаевтың өлеңі. Түркістан, Түркістан, екі дүние есігі ғой. Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістандай жерде туған ер түріктің тәңірі берген несібесі. Ертеде Түркістанды Тұран дескен. Тұран ер түрігім туып өскен. Тұранның тағдыры бар толқымалы, басынан көп тамаша күндер кешкен. Ертеде Тұранның тарихы бар, отты желдей, заулаған қалың өрттей аспанға өрлей. Тұранның жері менен суы да жат, теңіздей терең ауыр ой бергендей. Түркістанның егіс шексіз шөлі қандай, теңіздей кемері жоқ, көлі қандай. Тұранның дария аталған өзендері тасыса шөлін басқан селі қандай.